Эфирде Дагыстан радиосы. Әлі Ноғай тіліндегі сөйлесулерді бастаймыз. Оны ұйғындаушы, емгеретуші журналист Анварбек Култаев. Соңғы хабарларды береміз. 24 октябрь Россия састарына Дағыстанның кірген көні болды. 1813 жылдың октябрь айында Россия ем Иран Республикасы ара Пакистанлы татымлық доғырға қол салынған ем сонуман юридически болып Дағыстан Россияның составына кірген. Сонуман Дағыстан халқтарының Россияға қосылуының этаплы болған созылмалы процесі біткен екен. Гулистанлы договоры дағыстанышларға тысқы қорқынышсызлығын қанағатлауын берген, Кауказға сауытты ёсықты ябысуға йолларды бегіткен, айтпаға Надиршах ем аға Мухаммед хандайларға ем солардай болып басқаларға да. Дағыстанның Россия қосылуының себебі йоқты ұл, сосы ел не яғындан да өскінді болған культурасыман, алдышы ямағат политикалық қозғалы сыман. Ем тарихлік йосықта прогрессіз атына сайланған екен. Россиядың састамына Дағыстанның кіруімен байланысты болып, Сауле Республика бойынша көплігін шаранлар өтіп тұрадылар. Айтпаға Россия Федерациясының субъектлерінің халқ яратушылығының қалтарара фестивалі Каспи Достық Яғасы деген Каспи Яғасындағы елдердің иылуы, яслар иылуы, ем аптышабы ұйғынлауы, ем солардай басқалары да. Россия Федерациясының Госдумасының депутатларының тиісті талапларына берген ябабында Россия Федерациясының шет елдер министрі Сергей Лавров өзінің берген жауабында ашықтан ашық бұлай кепті айтып озған. Россия Федерациясы Украинамен икон достық, демек достық, байланыс, ем партнерство ақында болады екен, договорды денонсировать етпеге планы жоқ. Сонымен Россия ем Украина ара етілінген достық договоры бұзылмайды. Ем ерінде қалады. Россия Федерациясының Госдумасының аппарат етекшісі болып Татьяна Воронова бекітілген. Сосы дәрежеге оны регламент бойынша комитет өз маслағатын еткен болған. Госдумасының советі болса өз жағынан дәверіңіз сенімлі хаты бойынша депутат тауыс бермеге ярамайды деп, өзінің тоқтасын беркіткен болып көрінеді. Сөйлесулерді бардырамыз. Дағыстанның Минтрас энерго байланысында пассажир маршрутларының айдаушыларының бас көтерулері ортаға салынып, қарауды талап еткен. Министр Сагитбаша Умахановтың тапсыруы бойынша Минтранс энерго байланысында министрдің бірінші орынбасары Арслан Арслановтың көлік управление начальнигі Магомед Шабановтың ем айдаушылар еплеушілерінің бойсынмаслық профсоюз председателі Исал Магомед Набиевтің ортақшылығы мен экстренлік иіні болып өткен. Йолығыстың тамамы бойынша республика елінде маршрут таксилерінің бас көтерулерімен байланыслы әлді бір йорыққа әкелу үшін, ем шешу үшін сорауды қарамаға Дағыстан Республикасының председателі Абдусамад Гамидовқа хат жіберілген екен. Әдемлерді қинау әлге қалдырмай, сосы мәселеді заманында оқ шешпеге, ем ол бойынша қарар алмаға болаяқ еді. Ама бізде сондай мәселелер созылып та тұрадылар.
Махачкала қаласының ЖКХ начальнигі Гаджимурат Абдразаков білдіреді анкетте, Махачкала қаласында соңғы сутка ішінде яуған ямғыр көлемі сау бір айдың нормасы болады екен. Ем соңыман байланыслы қаладың көплігін орамларын су алды, ем әдемлерге орамларда ем басқала ерлерді Юрмеге икон қиынлық түсті. Апта авариялық службасының 8 автомашинасы ямырдан соң түзілген әллерді тайдару үшін кеше күндіз әрекетін бардырған деген тоқтастыру да етіп алған. Дағыстан жерінде еуік күндерді ауа әллері қалай болаяқ екен. Әне сол сұрау көплігін радио тыңлаушыларды тынышсызландырмай болмайды. Ем соңыман байланыслы бұлай деп айтып озбаға сүйеміз. 22 октябрь күнінен алып республика жерінде ел күшленді. Ем ямғыр тоқтамай явады. Сосындай әллер 30 октябрь күніне дейін тұрмаға керек. Оның ақында Дағыстан гидромет орталығының начальнигі Дағыстанның ат қазанған метеорологы Абдулгалим Дабашев өзінің аңлатуын беріп алған. Айтпаға Махачкалада 20 ммл яуынлар болған. Уйташ аэропортында ем Каспий қаласында 30 мм дейін яуған екен. Асылында күндер елі болып тұрмаға қаралады. Республикадың теңіз жағасындағы ем түзлік районларының ерлерінде кешелерді 4-6 градус болып, ем күндіз 8-10 градус болып тұрмаға керек. Басқа районларда 12-ге дейін етіп тұрмаға болаяқ. Тау түбіндегі райондарда 0 градустан алып 5 градусқа дейін жылылық болмаға керек екен. Прогноз бойынша Махачкалада ямыр 2 ноябрьге дейін болмаға керек деп тоқтастыру да бар. Ендігісі бүгін Махачкалада ауа әлдері қалай екен, соның ақында да әлі айтып озайық. Күндіз ауадың жылылығы 7 градустан алып 17-ге дейін, ем түн ортасында 7 градустан алып 13 градусқа дейін жетпеге болайық. Елде секундада 1 метрден алып 10 метрге дейін жетпеге амалы болып қалады. Теңізде судың жылылығы 13 градус болмаға керек. Біз соңғы хабарларды